Оралда шатырды баспана еткен отбасы қазір үш баласымен бірге орманда тұрып жатыр. 44 жастағы Репек Апсиметов Өзбекстаннан 9 жыл бұрын келіпті. Бұрын сотталып жазасын өтегенінде жасырмады. Құжаттарым жоқ болғандықтан тұрақты жұмысқа кіре алмай жүрмін. Жайық өзенінің жағалауындағы орман аумағына жазда көшіп келдік. Бұрын әйелімнің ата-анасымен бірге саяжайда тұрдық дейді. Қазір ол қалаға қатынап, жүк тасып, табыс тауып жүр. Ал 1,5 жасар Кәмила, 3 жасар Карина мен 6 жастағы Альбинаның үстіндегі жөні түзу киім жоқ. Түнде ата-анасымен бірге шатырда ұйықтайды. Мен осы жерде 4 айдан бері жалғыз тұрып келдім. Отбасым жақында келді. Әйелім ата-анасымен ұрсысып қалған. Бірақ бізде бәрі жеткілікті. Бұйырса пәтер жалдаймыз. Бұны мен жаңа айналысып жатырмыз. Бұнда біздің құрған органдары жұмыс істеп жатыр. Барып жаңағы анықтау жұмыстары болып жатыр. Бұл кісілер негізі қалан кісілер болса, балаларды бейімдеу, балаларға арналған бейімдеу орталығына орналастырамыз. Енді ата-аналарын жаңағы құқық органдары өздері қарайды ғой. Не себептен жаңағы орманда тығылып тұрып жатқандарын соның бәрін анықтағаннан кейін шаралар қолданамыз. Енді қандай әлеуметтік жағдай көмек керек болады, оның бәрін үкімет арқылы бәрін жасаймыз.